2018 жылы 22 қарашасында Алматыдағы Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде филология және көптілді білім беру институтының ұйымдастыруымен филологиялық білімдер инновациясы, дәстүр мен сабақтастық тақырыбында 73-ші ғылыми конференция өтті. Басқосуда қазіргі кезде жастарды ғылым жолына ынталандыру қажеттігі, жастардың ғылымға деген ықыласын арттыру мен осының аясында атқарылып жатқан іс-шаралар талқыланды. Өздеріңіз білесіздер, қазір жастардың ғылымға ынталандыру үшін, жастардың ғылыми қабілетін арттыру үшін елімізде көп жағдайлар жасалып жатыр, университетімізде де. Биылғы жылды оқу жылында ректорымыз Тахир Оспанұлы Балықбаев арнайы 25 миллион теңгеге жас ғалымдарды ынталандыру үшін 25 проект берген болатын. Ондағы басты мақсат осы ғылыми жобалар жазып үйрену, ары қарай мемлекеттік деңгейдегі, одан ары халықаралық деңгейдегі ғылыми жобаларға қатысып жатсаңыздар, нұр үстіне нұр болар еді, соған үйренсін, соған ынталансын деп осындай біраз нәрселер жасалып жатыр. Сондықтан сіздердің барлықтарыңызды, бұл жерде отырған студенттердің барлықтарын ғылыми ізденісте болуға шақырамын. Сонымен қатар конференцияда филология ғылымы саласындағы өзекті мәселелер мен тіл білімі жүйесін дамыту жайы сөз болды. Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің 90 жылдығына орайластырылған басқосуға ұстаздар қауымы, студенттер мен магистранттар қатысып, ғылыми ізденіс жұмыстарында жеңіске жеткен студент жастар арнайы дипломдармен марапатталды. Дәл осындай дипломменен Нәру Диада Дәл осындай дипломменен Дәрбек Кеңірек деген шақырды. Осындай дипломмен Алина Афанасьева деген шақырды. Сіздердің астарыңыздан